Түркістанда еліміздің журналистері мен Түркия, Әзірбайжан, Өзбекстан, Қырғызстаннан келген бақ өкілдері бас қосты. Жиынға арнайы қатысқан облыс басшысы түркі тілдес елдер арасындағы рухани, мәдени және экономикалық байланыстарды нығайтуға басымдық берілетінін жеткізді. Кездесуде журналистермен қоса туризм сарапшылары да өз пікірін ортаға салды. Түркиялық ТРТ арнасында қазақ редакциясының басшысы Уфук Тузман Түркістанның ажарланып жаңара түскенін тілге тиек етті. Түркістан 28 жылда көп нәрсені өзгерткен ғой, бірақ ең керегі 5 жылда көп нәрсе өзгерткен екен. Соған көзіміз жетті. Бізді қонақбайлық жасап шақырып жатқандарыңызға алғысымызды айтқымыз келеді. Сонымен қатар кездесуде әзірбайжандық Асан радиосының журналисті Түркістанның тарихына тоқталды. Ол қос елдің әріптестік байланыстарының жоғары деңгейде екенін де атап өтті. Ал өзбекстандық бақ өкілдері туризмді дамытуда түркі тілдес елдер бір-бірімен тәжірибе алмасқаны, бірлесе дамытқаны жөн екенін айтты. Қонақжайлық танытқан облыс әкіміне ризашылығын білдіріп, Түркістан өңірі дами берсін деген тілегін де жеткізді. Бүгін түрк дүниясы. Ахмет Яссауидің шаңырағында кіндік қаны тамған топыраққа келіп, осылай бірге отыру қандай ғажап, қандай үлкен қуаныш. Осында отырған барлық достарымызға Әзербайжаннан дұғай-дұғай сәлем әкелдім. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев президент болып сайланғаннан кейін екі сапарында осы қалаға жасады, рухани орталық жасады. Өткені ертеде ұлы хандар мен билер жиналысты осы Түркістанда өткізген. Олар осында Түркістаннан алған күш-қуаты мен шешім қабылдайтын. Айта кетейік, ақпараттық турға шақырылған 14 медиа тұлғаның дәстүрлі бақта және әлеуметтік желіде оқырманы өте көп. Олар Қожа Ахмет Яссауи кесенесінен бастап жаңарған Түркістанды, Отырар, Сауран қалашығын, Ақмешіт үңгірі мен Қасқасуда орналасқан өзге де туристік нысандар мен тарихи ескерткіштерді аралайды. Мыңдаған оқырманына өңірдің туристік әлеуеті туралы ақпарат ұсынады. Лаура Бабас, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.